Қарағандыда Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі Жүсіпбек Елебеков атындағы 5-ші республикалық дәстүрлі әншілердің байқауы өтіп жатыр. Ұлттық өнерді дәріптейтін байқаудың салтанат ашылу рәсімінде танымал әнші туралы Хабибаның Жүсіпбегі атты деректі фильмнің тұсауы кесілді. Хабибаның Жүсіпбегі атты жаңа деректі фильм Қазақ фильм киностудиясында түсірілген. Телетуындыда әншінің өмірбаяны тарихи оқиғалармен қабаттаса өрілген. Оқиға желісі әншінің жары Хабиба Елебекованың сұхбатына сүйене отырып жасалған. Өмір бойы адал болды. Бүкіл өмірін, барлық күш қуатын осы Жүсіпбек Елебековтің өнер жолына құрбан етті. Бұл Хабиба Елебекованың өмірі жалпы бүгінгі күнгі қазақ қыздарына үлгі өнеге деп айталамыз. Хабиба Елебекова 95-ті алқымдаса да фильмді түсіру барысында 9 сағат сұхбат берген. Тума таланттың көпшілік біле бермейтін тұстарымен өнегелі өнерінен сыр шерткен. Ал бүгін әйгілі әнші ұлағатты ұстаз сахна саңлағының құрметіне арналған дәстүрлі ән байқауы болды. 5-ші рет өткізіліп отырған байқауда 40 әнші бақ сынады. Көмейден төгілген күміс әуен театрдың төрт бұрышында жаңғырды. Әр әншінің өзіндік орындау нақыштары анық байқалды. Бірақ Құрманғазы атындағы консерваторияның магистранты Жақсыгелді Маясаровтың салған әні көрерменнің көңілінен шықты. Қазақ өнерін, қазақ әнін жеткізген осы Жүсіпбегінің осындай конкурсында бас жүлдені алғаныма өте қуаныштымын. Дәстүрлі ән байқауы халық әні мен дәстүрлі ән авторларының туындыларын тағы бір қырынан танытты. Әнге деген ынтызарлық құйқылжыда орындау әсіресе қорытынды гала-концертте анық байқалды. Нұрлан Амыл, Бекзат Сәбитұлы, Ұлттық арна, Қарағанды облысынан.